Жаханнан бирер ақпар. Иранда қауіпсіздік күштері Тегерандағы университет жанында шеруге шыққан студенттермен қақтығысты. Бұл елде қыркүйектің 17-сінде полиция қамауға алған 22 жастағы Махса Амиридің өліміне қарсы наразылық акциялары әлі болып жатыр. Тәртіп сақшылары демонстранттарды күшпен таратуды көздеген, Рейтер агенттігінің хабарлауынша, шеру кезінде алыстан атыс жаңғыры естілген. Дегенмен оның шеруге қатысы бар жоғы белгісіз. Жалпы жексенбіде елдің бірнеше қаласында студенттер шеру өтті. İran'da елдің қазасына қарсы шерулер әлемнің бір қатар елінде өтіп жатыр.